Әуелді айттық, Қазақстанның ауыл шаруашылығын дамытуға алдағы уақытта 100 миллиард теңге бөлінеді. Бұл президент жолдауында жүктелген негізгі міндеттердің бірі. Мемлекетті қолдау арқылы ел экономикасына тірек болуы тиіс сала жұмысы жаңа деңгейге көтерілді. Әсіресе астық алқаптарын тиімді игеру, өнімділікті арттыру және жаңа технологияларды көптеп енгізуге баса назар аударылды. Осы тұрғыда үлкен өнімділікті екі есеге артуға болады. Егер біз жаңалықтарды, дүниежүзінде істеліп жатқан жаңалықты өзіміз ендірсек, оған байланысты бізде дәлел бар. Тыңайтқыштарды 20%-ға, зиян химиялық заттарды 40%-ға біз төмендеттік. Ал оның арқа ясында өнімді біз егер бұрын 10-11 центнерін алып жатсақ, қазір біз 26-6, ал кейбір алқаптарда 35 мен 40 ішінде алып жатырмыз қазіргі таңда. Бұл енді бұл не деген сөз? Бұл болашақта осы технологияны ендірсе, мына елдегі өнімділікті екі есе көтереді деген.